ссстегі позицияға келтірудің Z индекс қасиетіне шынайы өмірден мысал келтіргім келіп тұр бұл бәріміз білетін Google карта иә yeah, көбіңіз сосы Google картаны бір нәрсені іздеуде қолданасыздар бұл үшінмен керемет қолданба оңға солға жоғары төмен жылжыта аламыз қалғанымызша үлкейтіп кішірейте аламыз қалған адресті іздеу жүйесіне жазып тауып та мысалы астанамыздан мегаси іздеп көрейік иә yeah? мега деп жатсам, міне дереу шығады бұл тек қана HTML, css JavaScript көмегімен жүзеге асып тұр мына жерде тұрған қабаттардың Z индекстерін бірге іздейміз біз парақшадан көріп тұрған әрбір элемент белгілі бір позицияға екен түсінеміз иә бірі жоғарғы қабатқа шықса бірі төменгі қабаттарда қалуды. бұлардың дұрыс ретте орналасуы z индекс көмегімен жүзеге асқан енді хромның консолін көрсетейін ол үшін F12 деп басамын төменде бізге кодтар шығады алдымен төмендегі сол жақ бұрышта орналасқан кішкентай ғана картаға қарайықшы белгілеп аламын да кодын қарай. position absolute, bottom 0, left 0, z index 1 деген көреміз яғни бұл карта Z индекс нөлге тең болатын бір элементтің үстінде орналасқан деген сөз мысалы тағы бір элементті алайық ол үшін іздеу жүйесіне бір адресті жазайық экспо нұр әлемді көрейік иә мм үстінен бассақ кішігірім суретпен көрсетілген карта шығады кен. Позиция екен позициясы қандай екен бұның м міне z индекс үш дейді енді мына іздеуге арналған форманы қарайықшы z индексін іздейміз мәні төрт екенін көреміз яғни бұл форма төрт элементтің үстінде орналасқан дегенді білдіреді мына беттегі ең жоғарғы деген қабатта орналасқан мен элементті тапқым келіп тұр мысалға оң жақ жоғарғы бұрышта орналасқан вайти деген батырмамызды қарайық уау көрдіңіздер ма мына жерде Z индекс 986 дейді яғни сайтты элементтер жүздеген қабаттарға орналаса алады екен сонымен видео барысында көргендеріңіздей Google карта элементтерді орналастыру үшін CSS-тің position және z индекс қасиетін көп қолданады екен әрине программистер JavaScript-тің басқа да мүмкіндіктерін пайдаланады бірақ сіздер осы position қасиетін жақсылап меңгергендеріңіз сайттың құрылымын терең түсінуге мүмкіндік береді және бұл ссстің де қуаттылығын айқындайды